Елімізде әлі күнге қарасуға жармай отырған елді мекен бар. 1200-ге жуық ауыл ауыз судың азабын тартып келеді. Тіршілік нәрінен тарыққан халықтан өткен жылы 43 мыңнан астам шағым түсіпті. Ауылдағы ағайынның базынасын бүгінгі үкімет отырысында Олжас Бектенов айтты. Премьер-министр республикадағы ахуалға тоқталып, жауапты министрлікті шапшаң қимылдауға шақырды. Ақпарынша аймақтан келетін шағымның басым бөлігі тозығы жеткен желілердің жиі істен шығуы екен. Бұдан былай тозу деңгейі 70%-дан асып кеткен желілер жаңартылады. Биыл 385 ауылды сумен қамтамасыз ету жоспарланған. Ауыл тұрғындарын сапалы сумен қамтамасыз ету мақсатында елді мекендерде су құбырларын салу және реконструкциялау жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, 40,6 миллиард теңге сомасына 29 жоба 9 облыста іске асырылуда.